Экспо 2017 көрмесі әлем назарында. Астананың дайындығын бұл жолы қазақстандықтары Парижде баяндады. Күн, жел мен судан энергия алу. Бұл 2017 жылғы көрменің басты мақсаты. Халықаралық сарапшылар Қазақстанның баламалы қуат көзіне деген қызығушылығын жоғары бағалады. Толығырақ Парижден Айнур Қуатқыз баяндайды. Қазақ елінің Экспо 2017-ге дайындығы халықаралық сарапшылардың көңілінен шықты. Біздің жобамызды қуаттаған шетелдіктер Экспо қалашығының қуат көзі желден, күннен және судан алатындығына қатты қызығып отыр. Күн мен желден және судан энергия алу – бұл Экспо 2017 көрмесінің басты мақсаты. Мақсатты мардымды жүзеге асыру үшін дайындықты қазірден бастаған абзал. Ал қазақ елінің айтулы шараға дайындығы әлем назарында. Көз тікендердің арасында халықаралық көрме бюросы да бар. Әр қадамын сессия сайын баяндап отырады. Бұл жолы да Парижде өткен халықаралық көрме бюросы бас ассамблеясының 154-ші сессиясында бір жылдық атқарылған шаралар баяндалды. Экспо өткен жағдайдан кейін салынған барлығы объектілер, нысандар, кешендер, оның барлығы қалады, оның бәрі бұзылып кетпейді. Кейбір кешендердің барлығы мүмкін қайта кішкене жаңғыртылады. Өйткені бізге ұсыныстар түсіп жатыр. Біреуі лаборатория, біреуі жаңағындай ғылыми зерттеу институты болады, біреуі мүмкін оқу білім орталығы болады. Сондай ұсыныстар түсіп жатыр. Экспо 2017 кешенінің құрылысы келер жылдың наурыз-сәуір айларында басталатын болады. Ал құрылыс 2016 жылдың желтоқсанында аяқталады деп жоспарланған. Жобаның басты артықшылығы көрме өткізгеннен кейін барлық ғимараттарды пайдалануға болады. Яғни мұражай емес, кәдімгі тұрғын үй, білім және денсаулық сақтау объектілері мен сауда және ойын-сауық орталықтары ел игілігіне жарамақ. Ондағы нысандар экологиялық таза, экономикалық және әлеуметтік тұрақты дизайн қағидаларына сай жоспарланған. Ал көрмеге келушілер электр энергиясын жаңартылған қуат көзінен алатын болады. Абыройлы шаһарға дайындық қарқыны жаман емес. Сарапшылар баяндама барысында ешқандай қарсы пікір қалдырған жоқ. Керісінше, бір жыл ішінде атқарылған шараларға оң бағасын берді. Атқарылар жұмыс аз емес. Бүкіл әлемдік көрменің туын алу келесі жылға белгіленген. Энергия әлемі, энергия өмір үшін, энергия барлығы үшін және менің болашақтағы энергиям. Қазақстандықтар осылай ұрандататын болады. Себебі бұл бас көрменің басты тақырыптары. Баламалы қуат көзін пайдалану көрмеден кейін әдетке айналуы ғажап емес. Ал осы көрменің нобайын американдық компания ұсынатын болады. Халықаралық сарапшылар Астана дайындығына да оң бағасын беруде. Астананың дайындығы көрме бюросының назарынан шықпайды. Қазақстан тарапынан әзірлік қарқыны жоғары деңгейде өтіп жатқаны бізге мәлім. Сондықтан көрменің абыройлы болатынына сенім басым. Себебі қазір күллі әлемге қажет баламалы энергия көзін табуды жоспарлап отыр. Қонақжай ел Экспо көрмесінде 3 миллион мейманды қабылдамақ. Қазір көрме кешенінің тіркеу құжаттамасы мемлекеттік органдарға жолданып, мемлекеттік комиссияның мақұлдауына жіберілген. Халықаралық көрме бюросының 155-ші бас ассамблея отырысында басты құжатты мақұлдау, Экспо 2017 көрмесін ресми мойындау және халықаралық көрме бюросының нышаны ту алу келесі жылдың маусым айына жоспарланған. Айнұр Қуатқызы, Бауыржан Қадыржанов, Франция, Париж.